Мінеке, әзізділер, Дастан Жаңабаевтың атқаруындағы өзінің мейнетлерінің, өзінің өнерінің нәтижесі болғана жайып клипті сізде тамашалап алдыңыз. Сәлбетті, сізге де ұнады деген үміттеміз, біздердің өзімізге жүді жақсы ұнаған. Енді кейінгі қосқыларға клип істеу мәселесі қандай болып отырды? Кейінгі қосқыларыма клип істеу мәселесі, бір ойымда әртүрлі бір идеялар болып отыр, бірақ бір идеяға тоқтала алмайтынмын, соң үшін клип істеу кішкене іркіліп отыр десем де болады. Бірақ жақсы-жақсы ойымда идеялар бар. Жақсы клипті түсіріп, сондай жоғары сапада шығару деген. Бірақ бәрібір де қаржы мәселесі бола береді. Қаржы мәселесі болады. Енді жаңағыдай өздері ұсыныс тастап отыр, мүмкін бір сондай мүмкіншіліктен пайдаланамаған енді. Бір зат деген қиын. Демек, қазіргі уақытта шыққан қосқылар тек қана Инстаграм, Телеграм тармақларында тарқалып жатыр. Шыққан қосқыларым негізінде өзі площадкалерде негізінде бар. Енді алдағы уақытта дуэт мәселесі деп отырмыз. Енді сол үлкен қосқышы ағаларымыздан сондай ұсыныстар келіп жатса не қалайсыз? Үлкен жас үлкен ұстаздарымыздан, ағаларымыздан ұсыныс келіп жатса, әлбетте қуана-қуана келісетін едім. Себебі мен үшін бұл да бір мүмкіншілік. Болу мүмкін емес жағдай емес, әлбетте болу мүмкін. Жақын арада сізге жақсы-жақсы ұсыныстар келуін тілейміз. Енді жан жоғарыда Coca-Cola компаниясының таңдауында қатынасым деп отырсыз. Одан былай халықаралық таңдауларға қатынасып көрдіңіз бе? Халықаралық таңдауларға қатынастым. Бір 2-3 өне қатынастым, адаспасам 1 жылдың ішінде 2-3 таңдауға қатынастым. Ең мен үшін қиын болған таңдау ол всероссийский бүткіл Россия бойынша конкурс болды. Екінші конкурсы дәреже екінші нескен. Не дейді, бір басқыш дейді ғой. Сол жерде 14 бүткіл Россия бойынша 14 участник келді, һәм өзінің талантларын, дауыстарын көрсетті. Сол жерде арасында мен де жақсылап таярланып, сол айтқанымдағыдай Ольга Станиславовна Ильичевна ұстазыммен біргелікте жақсылап күш қайрат салып таярланып, һәм сол жерде жаңағыдай бірінші дипломант, бірінші дәрежелі дипломға ерісуге мәссәр болдым. Негізі, әйне қазіргі уақытта қосқылар дөрет батырсыз, одан хабарымыз бар. Негізінде неменен шұғылданасыз өзіңіз? Өзім енді сол музыкалық колледжді бітірдім дедім, соның дипломы әзірше сол дипломмен жұмыс істеп жатырмын десем де болады, сондай музыкалық тарауда. Дастан, енді қазіргі уақытта қосқылар шығарып жатқаныңыздың хабарымыз бар. Студияда өзіңіздің үйіңіз деген, е? Ауа, өзімнің кішкене бір домашний дейді ғой, бір кішкене. Өзіме анандай қолайлы, ауа. Кішігірім, өзіме мас. Демек, қазір сол кішігірім студияның өзінен әзір үлкен-үлкен қосқыларды өретіліп жатыр негізінде. Әлбетте, ауа. Енді бірақ табыс көзі қалай болып отыр, яғни өзіңіз неменен шұғылданып отырсыз? Табыс көзі енді расын айтсам, 80%-ы сол музыкадан болып отыр. Әм бір жағынан өзімнің қанегелігімді бітірдім, сол қанегелікпен де жұмыс істеп жатпан десем де болады. Сол музыка тарауы бірақ ол да, соның үшін бұл бәлкім өзіме жағар, соның үшін істеп жатпан деп ойлаймын. Демек, шамалап көретін болсақ, шәкіртлеріңіз бар, ұстазсыз? Енді шәкіртлерім бар, бірақ шәкіртлерім болғанда енді көбінше мені онлайн үйренеді шәкіртлерім, келіп үйренетін шәкіртлерім де бар. Енді сол өзім енді музыканың бір жаңа істейтін, музыка істейтін программаның жаңа түрімен істеймін. Енді көп адам ол музыка, ол программада істей ма білмедім, бірақ аз естетінім, сонда музыкалық программада істеп отыр. Сол программаны үйренуге де келеді шәкіртлерім. Негізінде музыка мектебінен былай үйіңізге келіп үйренетін шәкіртлер көп? Әлбетте, ондай шәкіртлер де табылып жатыр. Енді келгенде главный оларға сол музыканың не екенін үйретуге тырысамын, мысалы қандай өзімен шет жақта алған білімдерімді солармен бөлісуге әрекет етемін. Енді бәрібір бір жылдық тәлім өзіңізге аздай болып түйіліп отырған шығар бәрібір, иә? Аздай болып қалды, ауа, және де оқығым келеді деп ойлаймын, сондай ойда жүремін әрдайым. Негізінде біз барынша тілектеспіз, сол сырт елге барып, сол Россияда, Волгоград қаласында дедіңіз бе, сол жаққа барып тәлім алып айтсаңыз, біздер үшін де үлкен қарақалпы халық үшін де бір үлкен жетістік болар еді. Әлбетте. Құдай қаласа. Енді қазіргі уақытта сол кішкене студиядан шығып отырды деп отырмыз, бірақ дегенменен оның үлкендің парқы жоқ шығар, үлкен студиядан шыққанда, кішігірім студиядан шыққанда.
Музыкада парк енді дұрыс, үлкен студияларам парк береді, бірақ ол жерде мысал ретінде азыр мысалып айтатын болсам, егер ешқандай тәжірибе жоқ адам жақсы күшті аппаратқа келіп отыратын болса, одан нәтиже шықпайды деп ойлаймын. Себебі нәтижесі мынан мида болады бәрі. Негізі техникада тұрған гәп жоқ. Техникада да гәп болады, бірақ отырған адам бір сол тарауға пісіп кетпеген болса, шығаруы енді қиын болады деп ойлаймын. Енді өзіңізді қалай ойлайсыз, пісіп кеттім деп ойлайсыз ба? Енді өмірімнің 8 жылын сол музыкаға арнадым ғой. Компьютер алдында отырып, сол музыканы үйреніп, жаңа айтқанымдағыдай таза программаны үйреніп, 8 жыл сол өмірім кетті сол музыкаға. Демек, олай болса, жоғарыда әжайып қосығында естік, дастан туралы не істеп, не қойып атырды, қандай қосыларды үйретіліп атырды. Ал бұнан кейін көрсетуіміздің әдетіне муапық, біз қошыласқаннан кейін дастаннан кішігірім бір концерт болады. Ал сол концертті көріп, сіз ләзетлеріңізге тілекілеспіз, әлбетте сізге де ұнайды деген үміттеміз. Дастан, мархамат, көрсету соңында халқымызға, елімізге айтар сөзіңіз болса. Со халқым, со Қарақалпақ халқына өзімнің тілегім әрдайым со тыныштық болай. Со өзіміздің еліміз күннен күнге жасынап гүлдей бергей, осындай жақсы таланттар шыға бергей. Со еліде со өзіміздің жас таланттарымызды биіктен көре берсін деп тілектес боламын. Сондай жас талантларымыз кенен сол мүмкіншіліктен пайдаланып, өзімнің ата-анама, анама рахметімді айтқым келіп отыр, себепші инсандар ғой. Басқа да достарыма үміт тілеймін. Тілегім. Демек, алдағы уақытлары музыка тарауында жақсы-жақсы еледі көбірек достарды арттыруыңызға тілекілеспіз. Демек, әзіздер, мен осы жерде сіздерменен қоштасамын, сол әрдайым айтып өтетініміз. Сізде де сонда елді таңғалдыра алатын талантыңыз болса, бірақ халыққа жайылмаған болса, экранда көрсетілген мәнзілерге видео, аудио форматында бізге жолласаңыз, біз командамызбенен бірге көріп шыққан халда бізге өзімізге ұнағанымызды мінекей осы Дастан мырзаның орнына шақырып мәрет етеміз. Демек, әзіздер, осы жерде мен қоштасамын, әмеше осындай жаңа талантларды таныстыруда жақсы кейпиятта көрсеткенше, қош, сау, саламат болын. Жүрегіміз біргелікте өтті, арманымыз сағын деген жолды. Өзлеріміз бәрін енді көрді, бәрі енді болды. Мені қалай, мені қалай, ұмыттың ай, күнім ай. Бірге өткен күлерді, қалай ұмыттың ай, қалай ұмыттың ай. Мені қалай, мені қалай, ұмыттың ай, күнім ай. Бірге өткен күндерді қалай ұмыттың ай, қалай ұмыттың ай. Екеуміз жүрген күндерді есіңде сақла күнім. Өткерген түндерді сол бір күндерді. Арманымыз жүрегімде қалар енді сезімлер. Күлімлеген көздеріңде мұхаббат жоқ енді білінер. Мені қалай, мені қалай, ұмыттың ай, күнім ай. Бірге өткен күндерді қалай ұмыттың ай, қалай ұмыттың ай. Мені қалай, мені қалай, ұмыттың ай, күнім ай. Бірге өткен күндерді қалай ұмыттың ай, қалай ұмыттың ай. Жалғыз бақтым жаным сен менің, қайда кеттің жалғыз сүйгенім.
айтып келіп жаныма, мәңгілікке жанда бол. Ұмытпадым еле мен сені, сағындым ғой сені түнлерді. Сүйгенім сенсің егер, мәңгілікке жанымда бол. Жанымда бол. Мәңгілікке сүйгенім жанымда бол. Жанымда бол. Жанымда бол. Мәңгілікке сүйгенім жанымда бол. Күнлер өтіп атыр тағы да, барғым келер сенің жаныңа. Мені ойладың ба жаным сен, мәңгілікке жаныма кел. Ұмытпадым еле мен сені, сағындым ғой сені түнлерді. Сүйгенім сенсің егер, мәңгілікке жанымда бол. Жанымда бол. Мәңгілікке сүйгенім жанымда бол. Жанымда бол. Жанымда бол. Мәңгілікке сүйгенім жанымда бол. Роза, менің жүрегімнің иесі сен, Роза. Өмірімнің мазмұны сен, Роза. Жүрегімде өшпейтін атың қалып қойған, білесің бе, жаным, білесің бе. Она таман дегенде қарайсаң сен, көліп маған, көліп маған. Эх, Роза, мұхаббат білсең солай жаратылған, она тудан. Саған алған қолымда роза гүлі бұрқыраған, бұрқыраған. Асығаман өзің сен, жүрегімді тартып тұрған, тартып тұрған. Роза, менің жүрегімнің иесі сен, Роза. Өмірімнің мазмұны сен, Роза. Жүрегімде өшпейтін атың қалып қойған, білесің бе, жаным, білесің бе. Она таман дегенде қарайсаң сен, көліп маған, көліп маған. Эх, Роза, мұхаббат білсең солай жаратылған, она тудан. Саған алған қолымда роза гүлі бұрқыраған, бұрқыраған. Асығаман өзің сен, жүрегімді тартып тұрған, тартып тұрған. Роза, менің жүрегімнің иесі сен, Роза. Өмірімнің мазмұны сен, Роза. Жүрегімде өшпейтін атың қалып қойған, білесің бе, жаным, білесің бе.